Жұмысына салғырт қарап, өртке қарсы шұғыл шара қабылдамаған барлық саланың қызметкерлері жауапқа тартылады. Қасым Жомарт Тоқаев алапат өртте қаза тапқан марқұмдардың туған туыстарымен кездесуінде сөйледі. Вьетнамға жұмыс сапарын кейінге қалдырып, Абай облысына дереу барған мемлекет басшысы жақындарынан айырылған ағайынның қайғысына ортақтасып оларға мемлекет тарапынан барлық көмек көрсетілетінін жеткізді. Өртенген орман алқабын тікұшақпен аралап, өңірдегі жағдайды бағамдаған соң, мемлекет басшысы бірден отпен алысып жүріп, опат болған орманшылардың отбасыларына қарай беттеді. Я понимаю, это большая потеря. Я поручил правительству оказать вам всемерную поддержку, будь это финансовая или какая-либо другая поддержка. Президент жиналғандардың қайғысына ортақтасып, жақынын жоғалтқандардың әр қайсынан мемлекет басшысы ретінде кешірім сұрады. По устройству детей, детские сады, вузы, все, что вы скажете, все, что нужно, любая помощь будет оказана. Я, конечно же, вместе с вами, вы наши граждане, граждане нашей страны, я несу за вас ответственность. И я, как глава государства, приношу свои извинения за то, что случилось. Кездесу барысында жиналғандар президентке талап арыздарды жіп кетсіп, орманшылар үшін өңірде еш адайдың жасалмағанын айтып, ренішін жеткізді. Неужели погодные условия? Никто не видел, что сводки не приходят, что такой ветер, что не надо с этой стороны туда ехать. Рации не работают, батарейки все садятся, люди без связи остаются вообще абсолютно. Согласен, это преступная халатность со стороны всех исполнительных органов и их сотрудников. Я уже об этом говорил. Только сейчас буду проводить совещание по линии прокуратуры. Все будут привлечены к ответственности. Енді жұмысына салғырт қараған барлық сала қызметкерлері жауапқа тартылады. Ал асыраушынан айырылып, жақынын жоғалтқан жандарға арнайы жәрдемақы тағайындалып, барлық несиесі кешіріледі. Айтпақша, ауыр техниканың өзі әрең өткен өңірдегі шұрық-тесік жолдар президент келетте бірақ күнде жөнделіпті. Сейчас была ситуация, что пожарки не могли даже быстро ездить, потому что нет дорог. Как в этой ситуации? В это село никогда не делали асфальт, вообще никогда. Люди не знают, что это такое. Нам говорят, средств нету делать вам дорогу. А вот сейчас вот показало, что вы приехали, все сремонтировали, даже вот такие лоскутки положили. Так нельзя. Нельзя, а вы проследите. К моему приезду вдруг начали латать дорогу. Пожалуйста, это полное безобразие. Я прочитал об этом. Семейліктердің мұң қайғысын тыңдаған соң мемлекет басшысы шұғыл түрде жедел штабтың отырысына барды. Алайда ашуға мінген президент жауаптылардың жалпылама есебін тыңдай алмай баяндамасын үзіп жіберді. Вообще, мой доклад я прерываю, бестолковую информацию даете, уже абсолютно не актуально. Вы что наделали вообще? Пожары случаются во всем мире, но там предпринимаются должные меры. Министр не приехал. Аким области вообще собирался очень долго. Отправляет своих замов. Что с отношением к работе? Сөйтіп атқарушы органдардың жауапсыздығына шүйліккен мемлекет басшысы өңір әкімі Нұрлан Нұранхаевқа қатаң сөгіш жариялады. Облыстың енді құрылғанын ескере отырып осындай шешім қабылдадым әйтпесе, мұндай қателік үшін бірден қызметтен босатуға болар еді президент. Нұрай Құрақбай, Әсел Қадырқызы, Еуразия, 1-ші арнасы.